Оқушыларға сабақ үстінде телефон пайдалануға заң бойынша тыйым салынуы мүмкін. Аталмыш заң сенат отырысында мақұлданып, президенттің қол қоюына жіберілді. Сабақ кезінде смартфонға тыйым салу, ата-аналар мен педагогтардан келіп түскен өтініштер мен шағымдардың нәтижесінде қабылданған шешім. Құжатты тапсырған оқу ағарту министрінің орынбасары Наталья Жұмаділдаеваның айтуынша, оқушылар телефонды мектепке әкеле алады. Алайда арнайы жәшікке салып, жауапты адамдарға өткізу қажет, немесе сабақ кезінде сөмкесіне салып, үзіліс уақытында ғана пайдаланады. Біз балаға ұялы телефонды пайдалануға тыйым салу туралы айтып отырған жоқпыз. Көптеген ата-аналар қажет кезінде баласымен байланыс алмай қаламыз деп ойлайды. Шын мәнісінде шектеу тек оқу процесі кезінде ғана қолданылады. Оған 10 күннен кейін президент қол қояды. Бұл көп жерде қолданыста бар ереже.